Батыс Қазақстан облысында су тасқыны салдарынан жалғыз баспанасы жарамсыз деп танылған саяжай тұрғындарын үймен қамту жұмыстары жалғасып жатыр. Бүгін 65 отбасыға су жаңа пәтерлердің кілті табысталды. Қажетті қаражатты Нұрлан Смағұлов атындағы қайырымдылық қоры бөлді. Қала іргесіндегі саяжай тұрғындарына бүгінге дейін 1103 пәтер берілді. 10 мыңға жуық отбасы 3 миллиард теңге көлемінде бір реттік әлеуметтік көмек алса, 5 мыңдай азаматтың мүліктік шығыны өтелді. Бүгін 65 отбасы қоныс тойын тойлап жатыр. Олардың қуанышына облыс әкімі ортақтасты. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес барлық осы судан зардап шеккен азаматтар көмек қалмайды деп заң аясында міне сіздер соны көріп отырсыздар. Қоныс тойларыңыз құтты болсын дейміз. Болашақта тек елімізде тыныштық болсын, осындай қолайсыз, жаңандай қиын сәттер болмасын деген біледі. Бірі туған туысты сағалап, бірі эвакуациялық пункті паналап келген саяжайлықтар бұл күнде тағатсыздана күткен. Оларға 9 қабатты үйден 2 және 3 бөлмелі пәтерлердің кілті табыс етілді. Көп балалы ана Кеншегүл Төлепбаева қиын сәтте мемлекет қолдауының арқасында еңсе тіктегенін айтып, алғысын жеткізді. Жеті баланың анасымын, жұмыс жасайды екен мамырде, екіншісі армияда, кішісі жас шағында, қалғандары мектепте оқиды. Алғысымыз шексіз, қуанышымызды да бөлісіп жатыр, бәріне көп көп рахмет. Айта кетейік, аймақта су тасқыны салдарынан зардап шеккендер үшін бас аяғы 775 үй салынып жатыр. 401-і ауылдық жерде бой көтерсе, қалада 374 үйдің қазығы қағылды. Құрылыс күзге дейін толық аяқталады. Біржан Амангелдіұлы, Самат Мусин, Жібек Жолы, Батыс Қазақстан облысынан.